Имамлар мен медиаторлар бас қосты. Жиынның тақырыбы неке және отбасын сақтау. Медиаторлар зайыбынан ажырасуға бел байлаған жандармен сөйлесу, отбасыларда сақтап қалу тәсілдерін түсіндірді. Мамандардың айтуынша, медиатордың алдындағы қабылданған шешім кейін сот шешіміне де әсер етеді. Адвокаттар не істейді? Екі орыс ватса, олар не істейді? Ақша табады. Пайдаланады. Олардың ақшасына рахаттанып, сосын өзінің семьясына сұрайды. Біздер не істейміз, медиаторлар? Біздер айтамыз, адвокат керек емес, судья керек емес, милиция керек емес. Ақсақалдардың шалдар, ағайлар бар, отыр, осылай сосын айтады. Ой, Света, қойшы, біздер күнде оны татуластырамыз адамдарды, күнде жасаватқан дүния ғой дейді. Мәтем, енді маған айтыңызшы, сіздің шартыңыз жасаған сотқа күші бола ма? Жоқ дейді. А медиатордың шарты сотқа күші бар. Міндет түрде судья соны тоқтату керек.